жасатамыз деп алдангандар мен сайттан тауар аламын деп қалтасы қағылғандар көбейді бүгінде. Я, интернеттегі алаяқтардан зардап шеккендер саны 2 есеге артқан. Ресми деректерге сүйенсе, Қазақстанда былтыр алданғандар саны 36 мыңға бірақ жеткен. Оның 7 мыңға жуығы электрондық сауда жасаймын деп ұрынған, ал 3 мыңдай адамның атынан онлайн несие ресімделген. Алаяқтық әрекеттердің ішіндегі кең таралғаны тегін хабарландыру сайттар арқылы адамдарды алдап, арбап, ақша жымқыру дейді құқық қорғау органдары. Айлакерлер тегін хабарландыру сайттарынан бөлек, бүгінгі күні ең танымал әлеуметтік желілердің бірі Инстаграм парақшалары мен түрлі мессенджерлерді пайдаланады. Сондықтан сақ болыңыз деп дабыл қағады мамандар. Ескерту бар, дегенмен алаяқтарға неге азаймай тұр? Бүгінгі күннің мәселесі осы. Амансыздар ма, қадірлі көрермен? Қайырлы күн, айналайын көрермен, эфирде әдеттегідей отбасылық әлеуметтік тележоба айналайын бағдарламасы, біз жаңа жұмыс аптасын бастаймыз. Алдымен әдеттегідей аңдатпаға тоқталсақ, бір жылда 5 миллион теңгеге отырғызып кетті деген ақтаулы келіншек алаяқтарға қалай тап болды. Алаяқтар оны қалай қорқытты? Оу, жиһаз жасап беремін деп алдап кеткен алаяқтар көбейді. Солардың біріне өзім де тап болдым деген Айжан Усыпбекова ақшасын қалай қайтарып алды. Онлайн тауар сатып аламын деп алаяқтардың құрығына іліктім. Қалтамдағы 300 мың теңгені қағып кетті деген кейіпкер кім? Алаяқтар неге алшан басып жүр? Оларға заң не дейді? Бірер сәттерден соң білеміз. Я, жұмыс іздеп жүріп, алаяқтардың ортасына тап болдым. Ақырында мойныма несие арқалатты деген біздің алғаш кейіпкерде студиямызда. Ол дәл бүгін шығарылымға арнайы Ақтау қаласынан келіп отыр. Қарсы алсақ Айдана Сәкенова. Айдана ханым, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Түрлетіңіз. Келіңіз, жоғары шығыңыз. Айдана ханым, енді сізде қандай жағдай? Не болды, бұл айтып беріңізші, қалай таппа жүрсіз? Кім, қалай сізді алды? Мен есімім Айдана, білесіздер баршаңыз. 21-ші жылы мен жалпы өзім Құлсары қаласының тұрғынымын. Яғни Құлсарының шетінде кішкентай ауылда тұрамыз біздер. 21-ші жылы мен Ақтауға семейный обстоятельства дейміз, отбасылық жағдайға байланысты көшіп келген болатын. Солай қазір Инстаграм, жаңа OLX-те жұмыс көп қой, енді Ақтауға келгендіктен жұмыс жасауым керек. Жұмыс іздедіңіз? Иә, жұмыс іздедім. Солай әртүрлі жұмыстар болды ол жерде, жаңағыдай контролер, оператор деген сияқты жұмыстар болды. Қазақ орыс тілін жетік. Өзіңіздің мамандығыңыз қандай? Ауылда не жұмыс жасадыңыз? Мен жалпы мамандығым бухгалтер, бірақ мамандық бойынша жұмыс жасаған жоқпын. Жасаған жоқсыз? Иә, мен өзім салонда жұмыс жасадым. Ақтауға келгеннен кейін мамандық бойынша жұмыс жасағыңыз келмеді ма? Ну, іздедім, қарадым, но ондай енді опыт сұрайды ғой бізде, бухгалтерге тең болды. Ал бұл жаңа компанияға қалай тап болдыңыз? Сол реклама бойынша хабарластым, жұмыс керек деп, и солай шақырды мені. Офиске шақырды, собеседование, сол жақтан собеседование өттім. Одан кейін кәдімгі формально өтті барлығы, үлкен зданияда кәдімгі орналасқан. И солай сізге хабарласамыз, руководителге сіздің резюмеңіз көрсетеміз деп жіберіп қойған болатын. Одан кейін келесі күні. Не жұмыс, не істеу керек ол жерде? Ол жерде кәдімгі біз, мен өзім лично оператор. Түсіндірді ғой алдын ала сізге. Иә, оператор. Иә, оператор жұмысына барған болатын. Мен ол жерде компанияны атамаймыз, тек қана компания дей береміз. Иә, компанияға оператор мамандығы бойынша бардым. Не істейді оператор, не істейді ол жерде? Енді сол маған түсіндіргенде, жаңа собеседование жүргізгенде айтты маған, телефон қоңырауына жауап бересіз. Иә, жауап бересіз. Просто оператор боласыз. Орысша, там қазақша екі тілде жауап беру керексің, толық меңгерген болу керексің деп. И мен орыс класта оқыдым, екі тілді де толық меңгергем. Олардың көңіліне шықтыңыз, яғни? Иә. И келесі күні мені уже сол күні кешкісін шақырды, ертесі күні стажировка болады, келіңіз деп. Стажировкаға бардым, 3 күн стажировка деп түсіндіріп айтты, кәдімгі пропуск береді, там бәрін жасайды да, как будто это все мынадай. Жұмыс жағдайы сіздің көңіліңізден шықты, иә? Иә, ол жерде иә, как бы үлкен офис, барлық жағдай жасалған. Мен ауылдан келген, өзім де таңғалдым басында, мынандай жұмысқа кіру мүмкін ба деген сияқты. Күдік тудырмады ма? Мен ауылдан келдім, ешқандай тәжірибем жоқ, үлкен алпауыт компанияға мені жұмысқа алып жатыр дегенге? Бірден? Жоқ. Бірден? Честно. Өзің қуанып та кеткен боласыз? Иә, бір жағынан қуандым. Иә, өйткені мен өзім 3 баланың анасымын, жалғыз басты анамын, яғни мен ажырасқам. И 3 баламды асырауым керек, зарплатам да нормально деп айтты. Қанша айлық берді? 200 мың береміз деп айтты. Қолға береміз. Иә, қолға 200 мың деп айтты. Ай сайын пенсионка. Айдана, енді мынаны айтыңызшы, жұмысқа тұрарда ресми кәдімгі екі жақты келісімшарт жасалды ма?
Жоқ, ондай бір қол қою деген сияқты болған жоқ. Енді біздер стажировка деген кейін жаңа контракт жасалады деп айтты. Ол контрактке 5 мың теңге төлейсің деп. Бірақ рет төлейсің 5 мың теңге, содан кейін сенен ақша шықпайды деп айтты басында. Үстін ничего деп 5 мың теңге деп төледім, сөйтіп ортада контракт жасалды. Контракт болғанда, бірақ еш нәрсе қолған жоқпын. Бізде қазір бәрі электронный версия, получается, компьютермен жасаймыз деп, солай жасалған болатын. Сол кезде ешқандай күмән, күдік болмады ма? Мен жұмысқа кіріп жатырмын. Қағаз қайда, қол қоймадым, ешқа жерде мөр басылмады. Мен бұрын бір определенный бір компаниялар жұмыс жасап көрмеген, енді өзім салонда жасадым. Қалай болатын да, даже ауылдан келген соң ба, енді кішкене ақымақтау, аңқаулау болдым мен де честно. Жақсы, ал электронды қол қою процесі қалай болды? Ештеңе қол қойған жоқпыз, бізге просто айтты, что сіздерден смс жіберді ма? Иә, номерін тіркеймін, жаңағыдай емейлін тіркеймін, солай тіркелесің сен жұмысқа деп айтты. Удостоверение бер деп там сканер. Емейл тіркелумен жұмысқа тіркеліп кеттіңіз? Типа солай, иә. Тамаша. Жақсы. Солай контракт жасалды, солай жұмыс бастадық. Уже сол күні контракт жасап, мен 3 күн стажировкамен жіберді үйге. А потом ертеңнен бастап, 9-дан бастап, как положен, жұмысқа кірісесің деп, ертесі күні бардым жұмысқа. Уже ол жақта сабақ бастала бастады, уже адамдарды былайша оқытады. Сіз енді негізгі міндетіңіз телефон арқылы жауап беру? Иә, негізі сол. Мен айтамын, сонда мен не істеуім керек десем, пока мынан немен таныс деген сияқты, неше түрлі кітаптар шығарып бастады, уже компанияны біліп бастадым жайлап-жайлап. Сол арқылы уже сабақтарға кіргізіп бастады. Сосын екінші күні ма маған айтты, сен 500 мың салсаң, у тебя будет рост, в общем, тез өсесің, яғни дамуыңа жақсы болады. 500 мың ақ теңге қайда кетпей жатыр. 500 мыңды қайда салу керек болды? Компанияға саласыз деп айтты. Ол компанияға саласың, потом сен определенный статус саласың ол жақта. Жоқ, енді қандай да бір функция болу керек, тауар алдыңыз ба, әлде қызмет алдыңыз ба, ол қалай бостан-босқа ауаға 500 мыңды салды деген? Жоқ, ауаға емес, ол жақта товар береді қолыңа. А, товар береді? Иә, 14 күннен кейін товар әкеліп береді қолыңа. Қандай товарлар болды? Бады деп айтамыз ғой, массажер, бады, жаңағы браслеты, там разные товары были. Оны 500 мың теңге жай өзіңізге сатып алу керексіз ба, немесе 500 мың теңге товар алып оны тағы сату керексіз ба? Жоқ, бізге сатуға, былайша айтқанда сатуға болмайды деп айтатын, даже реклама шығармаңдар. Тек өзіңізге аласыз? Иә, өзің ішесің. Үйдегілерге бер, иә, жаңа үйдегілерге бер, ата-анаңа бер деген сияқты. Күндегісін 500 мың теңге беріп, қанша уақытта көтеріліп кеттіңіз компанияның басшысы? Көтерілген жоқпыз ғой. Көтеріле алмай кеттіңіз ба? Иә, ол жерде 500 мың салдық, потом солай бір айдай жүрдім. Ары қарай не болды? Бір айдай жүрдім сол жақта. Менің балаларым ауылда болды. Мен өзім Ақтауға бірінші орналасып алайын деп келген болатын. Бір айдай жүрдім, бір айдан кейін уже маған басқаша ақпараттар айта бастады. Получается, ол жақта күнде 2 мезгіл прям сабақ оқытады. Яғни сенің целің бар ма, цель жазғызады арнайы да, сенің мақсатыңды, и сен айтады ғой адам. Жеке жұмыс істей бастайды, иә, сізбен? Больное место дейді ғой. Боль. Иә, больдан ұстайды да, и сен балаларыңды алғың келеді, сен үй алғың келеді там. А бұның бәрін сен ана жаққа барғанда, далаға жұмыс жасағанда 100 мың айлыққа сен қашан жетесің деген сияқты уже басталады. Оларда 500 мың салып, иә, уже чектарын көрсетеді өздерін да, бірдеңелерін көрсетеді. Бастапқыда анау операторлық жұмыс қалып қойды ма сонымен? Қалып қойды. Телефонда жауап бермедіңіз ба? Мүлде отыр. Бірден ұмытып кеттіңіз, иә? Негізі өзіңіз енді Құлсарыдан Ақтауға жұмыс іздеп келдіңіз, иә, көшіп келдіңіз. 500 мың теңгені қайдан алдыңыз? Кредитке алдым. Кредитке. Иә, орта кредитке алдым. Иә, ол жақта мен барған күні орамал таққан келіншек мені күтіп алды. И мен маған прям ұнады. Как маған обслуживание жасады, жаңағы кофең не чего хочешь деген сияқты. Сізге қараған кезде 500 мың теңге қарап тұр ғой олар. Солай күтіп алды, енді ол кісі маған прям айтты. Мен вот ақша тауып жатырмын, сен де табасың, қорықпа, давай кредит ал да сал. Ничего страшного, все будет хорошо. Иә, өздері. Жол көрсетесіз ғой бір сөзбен айтқанда. Солай алдық, салдық, потом уже бір айдан кейін уже маған 2 миллион салу керексің сен. А то сен мында тұрып жатырсың уже бір орында, бір ай болды сенде әлі рост жоқ деген сияқты кетті. Яғни құрмет көрерменде былай қарап тұрсақ, жылтырлағанның барлығы алтын болмағанымен, тура сол сияқты орамал таққан, сақал қойғанның барлығы да Аллаға иманды адам деп айта алмаймыз. Осындай алаяқтыққа да барады екен. Сырт келбетке қарап баға беруге болмайды, бір сөзбен айтқанда. Сонымен 500 мың теңге алдыңыз, салдыңыз. Сосын тауарыңызды берді ме? 2 аптадан кейін ба, 3 аптадан кейін ба әкеліп берді тауарды. И мен сразу ауылға беріп жібердім, мама іш деп. Одан кейін енді қалай өрбіді? Жарайды, алдыңыз, іштіңіз, иә, пайдасын көрдіңіз ба? Жоқ, алаяқ деген қалай болады? Мен өзім тауарды ішкен жоқпын.
өйткені мен бір дәріші, бір неші өдейтін, ондайға жоқпын. Жоқ, шүкір менде, я. Мен ол таварды мүлдем ішкен жоқпын. Маған ол тавар керек емес болды. Бірінші күнден олар маған айтты, сен тавар сатпайсың. Таварды өзің іш, атанаңа бер, там, денсаулыққа ол просто. Сен бұл жерде просто там реклама бересің. Суть дела, в общем, это она, их шкнут кинеги, сама этот, в основном реклама бер, вот, сену уже, как бы, у зерда инда перед на то пошло, в основном сайт хаверес, в основном берес на деньгах, то уже реклама бер поставить. Брайден кинем, она да, я это, 1 миллион сал деду, он. 1 миллион год, ты это сбурден? Я, брайден кинут ты уже, 1 миллион. У денькин 1 миллион, джох, мы сал маем, мы вас, да, уже без отрицания, вот, не узим делично. Мен ол ақшан қайдан табам, мен шүпаламын бар. Ал жалақы бердің мен жалпы бір айдан кейін деп отырсыз ғой, бір айдан алғаш қайдан. Біз 2 миллион салдық қой, судан кейін мен алдым. Екі рет па мен алдым. Қанша алдыңыз? 100-ін үстінде бір алдым, 160 мындай. И келесі айда уже сен 160 алдың осы айда, келесі айда уже 200-ін үстінде аласың деген сияқты болды. Келесі айда уже маған 80 мың теңге түсті. Мен 160 мың теңге түскеннен кейін мен балаларымды уже қасыма алып алдым. Все, мен значит стабильно, маған айтылғаны стабильно уже алып тұрасың. Сенің пайда болды, иә? Иә, осы ақшаны сен стабильно алып тұрасың деп. 2,5 миллион салып 180 мың деген одан алу, меніңше білмеймін. Өз ақшаңыз өзіңізге беріп отыр. Өз ақшаңыздан қандай бір пайызын беріп отыр? Какой-то процентін беріп отыр. Солай балдарды алдым қасыма, енді келесі ай уже маған 80 мың теңге түседі. Мен уже шок болам, не болып кетті деген сияқты. Мен уже квартира. Түсет дегенде айлық сияқты бір мекеменің атынан түседі ма, немесе жай шейін біз білетін картадан картаға периодпен түседі ма, аударып түседі ма? Жоқ, мекеменің атынан түседі кәдімгі. Мекеменің атынан түседі. Не деп түседі, ол жерде назначение платежа деген болады ғой, оның мақсаты. Не мақсат? Жалақы деп түсе ме? Жоқ, жалақы деп емес, просто мындай комментария мысалы белгілеп жібереміз, сол сияқты ғой, ат компания ат жазылып тұрады да ақша түседі болды. Жақсы, жалғастырыңыз. Иә, солай. 2 миллион қайдан таптыңыз? Сіз өзіңізге 500 мыңды кредитке алдыңыз. Онда кредитке алдым. Кредит сізге бере береміз, сол ғой, Каспи банк бере береді. Получается, бұл жерде 2 миллион сал деген кезде мен салмайын дедім басында, жоқ деп. Уже үйдегілер білді, мен басында айтқан жоқ үйдегілерге, сөйтіп анам айттым, иә, анам айттым, осындай компания жұмысқа кірдім, иә, анам уже біледі екен ол компанияны. Ааа, біліп жүрген ба? Иә, мен кіргенімді білмейді да, бірақ ол компания қандай компания екен, мен анам біледі екен. Сөйтіп сен уже қоя ғой деп өз сөзінен анам сөйтіп сөйледі. Одан кейін жаңағы өзімнің наставник деп айтады ол жақта, орамал таққан кісі. Жол көрсетуші, иә. Иә, жол көрсетуші. Анама соқты уже видеомен, там звонокпен. Анаңызға түсіндіре бастады. Иә, уже анама уже кетті да. Давка солай, мама да сеніп қалды, ше айтқанда қалай сенің. Солай айтқанда. Отбасыңызбен бірге кіріп кетті ме? Жоқ, мама кірген жоқ. Просто айтты да, қызыңызға поддержка берсеңізші, сізден басқа кім көмектеседі, тем более ажырасқан үш баласы бар, там аямайсыз ба, жаныңыз ашымай ма деп андай берсін. Бойлыдан ұстайды да, в общем айтқанда, сені давить ете береді, давить ете береді. И солай не керек, мамам дейтін, өзің біл, мамам беріп маған сал деген ешкен жоқ, өзің біл, өзің бөлек кеткен адамсың. Енді мен өзім бөлек, өзіме өзім кеткен адам ғой. Сен мен айтқанды тыңдамайды екенсің, өзің біл. Енді мына жақта ничего страшного, сен мамаң тыңдамасаң да, бізде кезінде мамамыз тыңдамай, қазір осындай болып жатыр. Уже психологиялық қысым көрсетіп отыр ғой бұл жерде. Иә, адамдардың эмоциясын басқара білетін болып тұр жаңағы. Иә, 5 мың бір салдыңыз контрактқа. 5 мың салдыңыз ғой контрактқа. Одан кейін 500 мың бір салдыңыз. Иә. Одан кейін 2 миллион бір салдыңыз. Тағы салдыңыз ба? Одан кейін енді бізде ай сайын не болады ғой, подтверждение деп айтамыз ғой. Ай сайын сенің статусың бронда тұрып қалмау үшін подтверждение жасау керексің. Ол 200 қандай бір қиын схема, иә? Иә, ай сайын бастапқы келген кезде де ондай болды, бір ақ рет саласың деген тема болды ғой. Ну олар получается жай жайдан уже сенің күнбе күн сені біліп саған подход жасап уже қай жағынан слабый сен целинг жасап. Сонымен айдана, жалпы бұл компанияға қанша қаражат құйдыңыз? Қанша салдыңыз? 5 миллиондай. 5 миллион теңге құйдыңыз ба? Қанша уақыт ішінде? Мен бір жылға жуық уақыт жасадым. Бір жылдың ішінде. Сонда сіз ауылдан Ақтауға жұмыс табуға келдіңіз. Сізге бір тиын айлық бермейтін компанияда бір жыл бойы өзіңіз айлық беріп, өзіңіз жұмыс істеп жүрдіңіз ба? Иә. Қалай күн көресіз, бала шағаңызды қалай асырайсыз? Ну мен өзім жаңа салонда жасаймын, айттым ғой, кірпік жасаймын, шугаринг жасаймын. Иә, өзім сөйтіп үйден қабылдап, жаңағыдай сөйтіп әйтеуір ақша тауып жүрдік. Қазір де осы 5 миллионның несиесін өтеп жүрсіз бе? Иә. Әлі қанша жыл төлейсіз? 5 жыл ғой.
бірақ жылын төледік қой. А, мынаны айтыңызшы, өзіңіздің алаяқтарға тап болғаныңызды қашан білдіңіз және білгеннен кейін не істедіңіз? Ол компанияда жүрдім ғой, мен уже бір жыл мен кәдімгі күнде барып жүрген жоқпын, соңғы уже 5-6-7 ай қатынап жүрдім, одан кейін уже менде сомнение бола бастады. Почему? Потому что ана айтады ғой, статуспен көтеріледі ғой олар. И жоғары статуста адамдар кете бастады да компаниядан. Үстіме ойлай бастадым, бұл кісілер кетіп жатса, значит, олар зарабатывать етіп жатқан жоқ, ол жерде ақша тауып. А басқа адамдар да кетіп жатыр ма? Иә. И сосын қараймын жаңағыдай үлкен кісілер келеді, үлкен кісілерге жаңағыдай. Сосын уже аяп мен аяп кеттім. Енді алданғаныңызды білдіңіз, иә? Қосымша адам ертіп кел деген шарты болды ма? Өзіңізден бірге сіздің артыңыздан осы пәленбай төрт адам тіркесеңіз тағы мынанша ақша түседі деген сияқты. Әдетте көбінесе сондай желілік маркетингтік компанияларда осындай бір өзінің схемасы болады. Қаржы пирамидасы деп айтқан дұрыс шығар бұл. Иә, жоқ, айтады олар, төрт адам тіркейсің, ол төрт адам сен барып біреуге жалынып жүрмейсің, реклама бер, алып кел адам, біз өзіміз сөйлесіп береміз деген сияқты. Наставник сол үшін, в общем, үгіттеу үшін. Қанша адам алып келдіңіз артыңыздан? Мен тек реклама бере беретін болдым, адамдар келеді, көп адамдар кетіп қалатын болды. Но уже мен арт жағында күдік пайда болғасын, мен уже рекламада бермейтін болдым. И реклама бермегесін, олар жаңағыдай собрание жасайды, жинайды да, сен неге бермедің жаңағыдай үгіттейді да, в общем, көп адамның көзінше жаңағыдай сен бермедің, сен жұмыс жасамайсың. Тағы жарнама беріп отырыңызға. Бізге хабарласқан осы тұста көрермен бар екен, иә, жерге қоссақ. Қайырлы күн, сәлематсыз ба? Алло, сәлематсыз. Я тыңдап тұрмын. Қайдан хабарласып тұрсыз? Байқоңырдан хабарласып тұрмын. Әнеугүні марттың 28 күні маған бір незнакомый нөмір звондады. Естіп тұрсыз ба? Иә, айта беріңіз. Сосын мен көтердім. Саламатсыз ба, Қанат Байба Шахизада, немене рамазан айымен деп жаңағы кәдімгідей іші бауырыма кіріп қазақша мұсылман бала құсап құдай қаласа алла деп сөйтіп сөйлейтін адам екен. Сосын ішімнің жаныма жайылып болып кетті де, айта беріңіз айналайын дедім. Апа, сіз бізден баяғыда көп дәрі алған екенсіз аяққа деп сөйледі. Сіздің нөміріңіз машина ұтуға басым болып тұр деді. Соған енді сіз, біз соған не қылу үшін, бірақ түйірі машина Hyundai бірдеме деген, соны ұтып алуға сіздің мүмкіндіңіз бар, сізге алтын билетті оз тұрғанда жіберемін, сосын әдірісімді жіберемін, сіз соған ақша салыңыз деді. Несім дедім, 9700 деді. Енді машина дегесін қуанып кетті қой жасыратын жоққа ие болғасын. Эскаватепсіз қалып жібердім, өзім пенсионер болсам да. 9700-ді қағып алды, мудайоная деп шықты. Әдірі шығы, ятаспаха жоқ, ол әдірісін мен интернеттен тауып алдым. Өзім қақ интернет жақсы білетін адам. Сосын дедім, осы мен артынан жаңаға жұрандай берді, бескенсе жұрандай берді. Біресе бастығы шығады, біресе замы шығады, адам көбейіп кетті, қыздар шығады, шүйіс сұрап. Өзім бағы, енді анаған сенетіндей. Сосын енді бір күні телефоны өзгертпей, сол телефон, енді қалай сенбейсіз, айтыңызшы. Сосын бір күні өзін звондадым, кетір, короткий звондадым, көтерем екен, көтермесеген. Көтерді ма? Сосын мен енді сендім, машина шығар дедім. Сосын сөйттім де, дереу бастастадым. Тексердім ғой көтерген санмаған, нөмір өзгерт деген, алып тастамаған. Бір кезде ана қыз... Ақшаны жібердіңіз ба, апа? Соның ішінен қыз шықты. Сосын қыз шығып маған айтты, еркек бала шықты, менде пәрмен жазу тұр, Арман Шалқарұлы деген. Сосын сол айтты, осын мен бастығым деді, юнер бірдеме деген, жаңа артынып қалды. Компанияға. Сондай, ойыта деген өздері. Сосын сіз маған осы тұрғанда 9700 салын салы жіберін деді, салыпсыз апа деді, көрдім деді. Енді сіз маған алдыңыздан күтіп аламыз, екі адам болып келіңіз, қасыңызды тамақ бәрі әшейін. Сіз ертең мынадан неғыласыз, енді осы тұрғанда нөмір бәрі апармейіне бізде әшейін. Сіз маған тек неғылыңыз деді жаңа, қаз осы тұрғанда 157 мүмін тенгі салы жіберіңіз. Көкіма 157 мүмін қазы үйде ешкім ұстамайды, онда ақшам жоқ, мен пенсионер адамым ғой. Оны қайдан табамын дедім. Енді ол неге керек сізге, мен нөмірі ұтып тұрса. Алтын билетті сіз қолыңызда тұр, менің нөмірім басым болып тұр, қанша дәрі алдым. Енді маған Құдай берген шығар ораза айында. Енді Құдай көмектеседі дейді ғой. Енді несіне маған ақша сұрап тұрсын, бәрі әшейін болса. На кокрасына бәне, айтып маған дедім. Бер мен әшейімді дедіңіз ба? Енді керек қой деп көміл жей берді. Ақша жоқ деп қойып қойдым. Сонымен қалды иә? Алдында бір қыз маған мамытпен айтты, анан телефондардың бәрі жазылады екен. Бәрі жазылады екен. Апа жазылады деп айтып тұр да.
Яны былай қарап тұрсақ, көлік те жоқ, ақша да жоқ болатыр ма? Ненің көлігі жаныма, ақыр аянда 9000 теңгемнен айырып қалдым, пенсиядан біраз ол күшті. Қайта оңай құтылған екенсіз 9000 деген иә. Сақ болыңыз апа, ауырмаңыз. Қымбатты көрермен, бізде қазір шағын үзіліс, одан кейін біздің студиямызға келетін алданып қалған тағы да кейіпкерлеріміз болады. Арнамен бірге болыңыздар. Құрмет көрермендер, бағдарламамыз одан арға жалғастырамыз. Бүгін бізде абайланыз алаяқ тақырыбын қозғап отырмыз. Бірінші бөлімде бізде Айдана өз оқиғасымен бөлісті. Сонымен қатар эфирге хабарласқан апамыз болды. Бұл оқиғаларды кейіпкерлердің барлығын көрсетіп жатқанымыздың себебі алаяқтардың қандай түр-түр модельдермен, мысалдармен адамдарды алдап жатқанын біліңіз, ескеріңіз және алаяқтарға алданып қалмаңыз. Ал біздің студиямыздағы, яғни қатарымызға екі бірдей қонағымыз келіп қосылды. Жалпы алаяқтыққа тап болғанда заңдық тұрғыдан не істеу керек? Бұл жайында бізге заңгер Әлімжан Жұбатқанов айтып береді. Сонымен қатар шиха жасатам деп алданып қалған тағы бір келінше қатарымызға қосылды. Ол Айжан Сүппекова. Қош келдіңіз. Ал дәл қазір қоңырау бар екен, қабылдаса. Әңгімемізді бастамастан бұрын бір жауап берейік. Алло, саламатсыз ба? Қайырлы күн. Саламатсыз ба? Менің атым Алмас. Алмас, айта беріңіз оқиғаңызды. Мен кішкене кеңес берейін деген. Негізінен алаяқтар қазір брокер болып звондайды, сосын лотерея деп звондайды, сосын біздің счетымызға ақша түсіп звондауы мүмкін. Оларға сенбеу керек. Өйткені брокерлер өздері звондамайды ешқашан. Брокерлер ешқандай қызмет көрсету телефонмен жоқ. Олар өздері звондамайды. Брокерлік компаниямен тек қана келіп договор жасайды адам. Ешқандай интернет арқылы, ешқандай ондай жолдары қазір жоқ, өздері бар. Сосын ең қазір перевод болды. Адамға звондап перевод келді деп, сол бойынша алаяқты қазір көп кездесіп жатыр. Оларға да сенбеу керек деп кеңес беремін. Және де егер сізге звондаса, банкіге барып тексеру керек, өйткені телефонмен звондаған адам сенімге кіріп, неше түрлі хабарды айтып адамды кішкене сендіруге тырысады. Алмас, айтыңызшы, сіз осының бәрін қайдан білесіз? Өзіңіз кімсіз? Заңгерсіз ба? Қаржыгерсіз ба? Немесе алаяқтарға тап болған адамсыз ба? Банкінің номеріне, банкінің номеріне. Сізге көп хабарласады, иә, алаяқтар? Сөздерін тыңдап, тастай салам, сөйлеспеймін. Немесе бұғаттап ұстаймын. Олармен көп сөйлеспеймін мен. Өйткені егер бұлай сөйлессе, олар кішкене сенімге кіріп кетуі мүмкін. Жақсы, рахмет Алмас. Білгеніңізбен бөлісіп жатырсыз, көрермендер. Бізге хабарласқаныңызға көп рахмет. Ал енді Айжан, сіздің оқиғаңызды тыңдасақ. Шиха жасатамын деп алданып қалдыңыз, иә? Қанша сомаға? Иә. Мен алданып қалдым, бірақ қайтарып ала алдым. Қуаныштысы сол, иә. Қайтарып ала алдым. Мүмкін, иә? Мүмкін болды, иә. Әрине, ол заңды органдардың арқасында қатысуымен. Бірінші енді біз деген ауылдан қалаға, Астанаға көп жастардың бірі болып, арман қуып келдік. Сонымен үйлі болып, жаңағы үйдің ішіне ремонт жасаймыз дедік. Бірінші бисмилляміз содан басталды. Енді алаяқтықтың ешқандай түрін көрмегеміз, ауылдан келгеміз, өзім жолдасымыз. Ауылда енді бір-бірін таниды, алдай қоймайды ғой. Сенгіш болдық, иә, солай болды. Содан опық жеген болып тұр қой. Сонымен біз әлеуметтік желілер арқылы жаңағыда шебер мастерлерді іздей бастадық, үйді жаңағы ремонт жасайтын. Сонымен біреуінің жұмыстары көзімізге, көңілімізге қонды болды. Күйеуіміз-екеуіміз ақылдасып, сол баланы таптық, шақырдық үйге, шайдың үстінде бәрін ақылдасып, бағасын ақылдасып, сонымен жасатуға бел будық. Бәрі әдемі кетіп жатты, ешқандай жаңағыдай
қағаз алу ондай ештеңе болған жоқ, сөзіне сендік бұл айтқанда. Ауызша келісім. Иә, ауылдың жаңағы, енді ол жігіт, оралман жігіт болды. Шербек деген азамат өзіде көріп отырған болса, сабақ болар деп ойлаймын. Иә, сонымен. Шербек. Сонымен. Бізде мынандай-мынандай заттар керек деді. Жаңа құрылыс дүкеніне жіберді жолдас екеуміз. Енді эмоциямыздың өзі керемет, ана үйлі болғанбыз, үйде ремонт жасаймыз. Иә. Сонымен жолдасымыз екеуміз, мәз, ана жерде, анау, мынаны алайық деп жинап жүрсек, бір уақытта көршіміз ондай күтпеген жерден ешқандай арам ой жоқ. Осылай-осылай, сендердің үйлерің ашық, квартираларың есігі ашық, қайдасыңдар дейді. Біз айтамыз, жоқ, үйде ұста бала бар, магазинге астына тамақ алуға ма бірдемеге түсіп кеткен шығар деп. Сіз бөтен баланы өз үйіңізде қалдырып, өзіңіз шығып кеттіңіздер ма, күйеуіңіз бірге? Иә, құрылыс материалдарын алуға кеттік күйеуіміз екеуміз. Енді үйде балалар ешкім жоқ, тек қана сол жаңағы. Ол кісі өзімен бірге ештеңе алып кеткен жоқ па, енді қашып кетті. Иә, енді сонымен ана кісіге айтамыз ғой көршіге, жоқ, ешкім жоқ үйде дейді. Сонымен жоқ, ана жерде аппараттар тұру керек, аппараттар болған көп, бәленбайым теңгенің аппараты ғой енді ол. Басында біз задаток дейді ғой. Кепіл пұл бердік. Қанша бердіңіз? 1 900 000 теңгеге ол ремонт жасайтын болды. Жігіт бар 30% біз аламыз деді. 500 550 570 000 сомасы көлемінде, енді бұдан 2021 жыл болған оқиға. Сонымен бердік біз ана балаға. Енді аппараттар тұр, көшіп келген кәдімгідей қашпайды деген сенімді болып тұрық қой енді. Барамыз келеміз қазір деп. Сөйтсек ана ағаға айтамыз көршіге. Кіріп көріңізші, үйде аппараттары бар десек, ештеңе жоқ дейді. Ана жерде екеуміз, иә, жүрек, су, не істейін, ана материалды қайда қоямыз? Тастадық материалды, жүгірдік үйге қарай. Сонымен келсек, шынымен жоқ ештеңе. Ештеңемізді алып кетпеген, бірақ аппаратын алғанда жаңағы енді 500 мың теңге оңай ақша емес, алып кетті. Сонымен... А негізі келісім бойынша сұрақта тұрып, жұмыс істеп кіре бастау керек. Ішінде тұратын болған, жолдасым қасында тұрып, көріп жүретін болған. Одан кейін не істедіңіз? Іздедіңіз? Иә, оны телефонына звондадық, бірақ анау жаңағы оралман бала болғаннан кейін де қорықты ма, әпке деді, мен осылай осылай кетуге мәжбүр болдым. Жаңағыдай енді ер адам жолдасын сабырлау кісі болды, ол кісі анау өйтіп айқайламайды, көзі болмаса айқайлағанша, мен ана жерде шашын жұлып нетіп отырмын ғой, көресің, айтамын бүйтемін деп. Сонымен не керек, ана бала аппараттарын қазір сатамын да, бір 3 сағаттың көлемінде ақшаны саламын деді. Бірақ енді ақша қайда жіберіпті? Жоқ, ол ақша. Сонменен 3 сағаттың ішінде бірақ шындап та салды ақшамызды. Артынан жаз жерт, отбасында жағдай болып қалды. Енді бірақ ол жағын бір алла білуші, бисмилля деп сол кісіден алдандық. Одан ремонтымыз бітті, аллаға шүкір. Енді арғыменгі этап жиһаз. Сонымен бұл бірінші алдану? Бір үйлі алыш. Сонымен енді өзімше пысық болып, сөзге сенбейміз, енді қазақ болса да алдайды ғой деген сияқты уже күдік пайда болды. Келесі жаңағы жұмсақ мебель жасайтын баламен енді жатын бөлмемізге диван жасататын болды. Ол бала сол 500 мың шамасында деді, бір 150 мың шамасында біз тағы да кепіл пұл айтты. Ол айтты, 30% ол бала дайды, 30% басында бересіз, мен оған керекті заттарымды алуым керек, тәте деп. Оны енді біз қалай десем екен, тоже желі арқылы таптық, әлеуметтік желі арқылы. Енді бұл жолы пысықтау болдық шамалы. Енді өзімше. Ауыз келген үрлеп ішеді дейсіз. Иә, сонымен жолдасым екеуміз қарадық, онымен сөйлестік, тағы да үйге шақырып алып, қай модель ұнайтынын бәрін таңдадық, ақысын келістік. Сонымен ана баладан удостоверение, жеке куәлігін суретке түсіріп алдық. Және де сіздің енді цехта енді жасайды ғой, сіздің жұмыс жасайтын цехыңыздың адресін бере қойыңыз бізге. Ол маған 2 адресті көрсетті. Мен мына жерде де жұмыс жасаймын, мына жерде де жұмыс жасаймын, екі жақта ма тапсырмыс түседі. Сенімді болдық. Цехқа барып тексердіңіз ба? Жоқ, басында тексерген жоқпыз. Енді адрес қалдырды, жеке куәлігі бар ғой деп қоямыз, қайда барады ол деп. Иә, уже пысық болып отырық өзімізше. Сонымен ақшасын бердік. Және ол баламен келістіген, анадан қорқып қалғаннан кейін суретке түсіріп отыршы, жұмыс барсын. Иә, диванның корпусы уже материал деген сияқты. Ол ба, иә тәте деді. Сонымен күнде звондаймын, цехқа баратқан болады, немесе жетіп барамай жатқан болады, мен материал күтіп жатқан болады. Сонымен бір аптадан асық созды. Диванның суреті жоқ? Жоқ, процесс жоқ. 2 аптада бітіріп беремін деген бала. Мен айтамын, 2 аптада мен уже қонақтарым келеді, сен қайда нетесің? Жоқ қой, әлі ештеңе бастаған жоқсың. Сонымен уже күйеуім екеумізде күдік болды да, бірге жаңағы неге бардық, цехына бардық. Бірінші цех адреске барғанда ол жер жабық болды, ешкім жоқ болды. Екінші адреске барған еді, бақытымызға әйтеуір бар екен адамдар. Соныменен жаңағы кіреміз, иә, сәлем екен сол жерде. Иә, біз бұл жігітті танимыз деді. Қуандық, а, рас екен ғой, біз өзіміз күдіктенген.
бірақ телефон алмай қойды ана жігіт. Сонымен ана жігіт айтты, сол жердегі жұмыс жасап жатқан мастер бола айтты, бірақ бізге сіз келіп тұрған бір тұңғыш адам емессіз. Сізге дейін 5 кісі келді. Дәл осындай жағдай. Біздің цехтің адресін көрсетеді, ал ол біздің цехта бұрында әшін істеген, временно бір-екі ай ғана. Сонымен ана балам енді жеке куәлігі бар ғой. Неге жазып, не сайттарға қарасақ, Ақтөбеден бастаған екен. Ақтөбе, Қызылорда қалаларында. Сонымен енді Айжан, басаяғы не болды? Қанша ақшаңыз кетті, тауып, қалай қайтарып алдыңыз? Қалай таптыңыз? 150 мың теңге болды. Ол кісінің енді ана ақша перевод жасаған кезде әкесінің номеріне перевод жасаған екенбіз біз. Әкесінен шығу арқылы оны әкесінен қайтарып алдық. Әкесі ортаға түсіп, мен балам бұндай қылығын білмейді екенмін деп, енді бір Алла қолдады. Жақсы. Осы кезетте бізде хабарласқан көрермен бар екен. Қазір бұрын одан кейін әңгімені жалғастырамыз. Қоңырау қабылдасақ. Саламатсыз ба? Алло. Қайырлы күн. Алло. Қайырлы күн, тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Естіліп тұр ма? Иә, естіліп тұр, айта беріңіз. Менің аты жөнім Жүсіпова Жанат Омарханқызы. Мен жалғызбасты анамын, үш бала шағам бар. Естіліп тұр ма? Иә, естіліп тұр, айта беріңіз. Иә, айта беріңіз. Мен осындай 2022 жылы февраль айында және 2 айында 24 күні мен бір кісіге алданып қалғанымды айтқым келіп еді. Қалай алданып қалдыңыз? Не болып қалды? Тез-тез айта қойыңыз. Бізде осындай мен жалғыз басты ешкімі жоқ, жасы 80-ге келген қарт әже бар, қазақ кісі. Сол әжені жаңағы не бойынша өстіп телевидениеге осы бір бағдарламаға шығарған болатын, атын айтпай қояйын. Сол уақытында бір кісі звандап, сол телевизорден алдым сіздің номеріңізді деп маған жекеме шыққан болатын. Сөйтіп, мен Нұр Отан партиясының бастығымын, атым Олжас. Осындай сізге үй алып бермек болып едік, маған 160 мың теңге керек, нотариуспен өткізу үшін ақшалай керек болып тұр. Сіздерді үйді алып қойдық Еңбекші Қазақ ауданында, осындай Алматы облысында деп, маған сөйтіп толық адресімен және де телефондағы SMS-терменен хабарлама жіберіп отырды. Содан осыншама уақыт бойы жүрдім-жүрдім де ешқандай хабар да жоқ, бірақ мен терминал арқылы салған жоқ болатынмын ақшаны. Қалай салдыңыз, қалай беріңіз? Мен Народный банктен касса арқылы салдым. Аты жөні Мамырова Айғаным Тұрсынбековна деген кісіге салған болатынмын. 160 мың теңге ақшаны нотариуспенен аудартып деп жаңағыдай. Сонымен не болды, ақшаны жібердіңіз? Сол уақытта деп. Ақшаны жібердіңіз, одан кейін не болды? Ау? Ақшаны жібердіңіз, одан кейін не болды? Одан кейін ақшаны жібердім де, ақша да жоқ. Біраз уақыт SMS-пенен қайырымдық қорындағы жігіттер келеді, комиссия болады деді. Одан кейін тағы да жаңағы біраз тірліктерменен жүріп, кішкене аз қалды, ана үйді босату керек, бір апта уақыт берейік, босатқаннан кейін ішінің бәрін жөндеп, мал алып қойдық, малды уже сойып, сіздерге бәрін дайындап береміз деп, маған сөйтіп не қылған болатын. Одан кейін бір халыққа қызмет көрсетуді істеймін деп, бір кісі тағы звондап шықты. Жыламаңыз, уайымдамаңыз, ешқандай қорлық көрмейсіз, Алла қаласа үйлі боласыз, бәрін дайындап реттеп жатырмыз деп. Жанат ханым, сізге адресін басында айттыңыз ғой, нақты адресін айтты деп. Өзіңіз таксиге отырып барып көрмедіңіз ба сол жер? Бар ма, жоқ па, кім тұрады ол жерде? Жоқ, ол кезде ол кісі мен станция Темалған жақта тұрамын, өзім келемін, өзім айтамын деді. Үйдің бәрін, адресін толық айт деді, мен үйдің өзім квартирада тұрып жатқан толық адресімді айтып жазып жіберген болатынмын. Әне келем, міне келем, ақыр аяғында бір айдан кейін ба, бір жарым айдан кейін ба телефон өшіп тұрды, барлық номерлері. Сонымен ақшадан жоқ, бәрін жоқ дейсіз. То атасымын, то шешесімін. Шыдай тұр қызым, мен жасым тоқтамай деген. Жақсы, рахмет Жанат ханым, хабарласқаныңызға көп рахмет. Өзіңіздің оқиғаңызды айтып жатырсыз, бастан өткізген. Міне енді алаяқтардан айла артылған ба, иә? Осындай тәсілдерін қолданып жүр екен азаматтар. Ал енді Әлімжан мырза, өзіңізден сұрап көрейікші, заңдық тұрғыда жалпы алаяқтыққа тап болған кезде не істеу керек? Мысалы қаншама кейіпкерлеріміз бар, көрермендеріміз хабарласып отыр, жиі бұндай проблемалар. Енді қазір Қазақстан бойынша алаяқтықтың қазір бірінші орында тұр. Қылмыс бойынша, иә? Иә, алаяқты өте күрделі қаралып жатқан істер бар. Оған сотпен, тергеумен қаралмай жатқан істер де бар. Ол енді
қазір әлеуметтік желі дамыған сайын алаяқтарды қулыққа көшіп алған, соны пайдалана отырып, жасырын түрде ана азаматтарды аңқаулығын пайдаланып, құқықтық сауаттылығы жоғын пайдаланып, алдап сенімге кіріп, ақшасын алып, жоқ болып кетіп, іздерін суытып отырады. Құқық. Ондай кезде алданған кезде уже мүліктік азаматқа зиян келеді. Яғни ол салған ақшасына байланысты есеп береді. Бізде бұндай жағдайда Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 190-шы бабы алаяқтық деген бап бар, 4 бөліктен тұрады. Яғни бұл адам жаңағы әлеуметтік желіні пайдалану арқылы алданатындарға, алданғандарға және адамдармен сөз байласу арқылы ірі көлемде, аса ірі көлемде зиян келтіру. Ірі көлемде деп отқанымыз 1000 айлық есептік көрсеткішінен асса, ірі көлем болып саналады, яғни 3 450 000 теңге ақша. Аса ірі ол жаңағы, аса ірі ол 4000 айлық есептік көрсеткіш. Енді жаңа бір айлықты соған көбейтеміз ғой, онда аса ірі болып шығады. Енді бұлар соның жазасына байланысты, келтірілген шығындарға байланысты жазасы көзделген. 190-шы баптың 3-ші бөлігінде ірі көлемде зиян келтірген үшін, мысалға 5 миллион болатын болса, ол 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру көзделген, және мүлкі тәркіленіп, қандай да бір айналысатын қызметінен лауазымын айырып, 6 жылға дейін, 7 жылға дейін бас бостандығынан айырады. Немесе жаңағы... Ал енді Әлімжан мырза, Айдана арнайы бүгін бағдарламамызға Ақтау қаласынан келіп отыр, иә. 5 миллион теңгені белгісіз бір компанияға салып жіберді. Енді не істеу керек бұл кісі? Кімге барып, қалай ол ақшаны қайтарып ала ала ма? Жалпы алаяқтықтың алаяқ екенін қалай дәлелдеуге болады? Өйткені компания тұр дейді орында. Компания бар. Әлде жұмыс істеп жатыр, әлде алданып жатқандар бар. Компания бар, ол жұмыс істеп жатыр. Ол енді бір адам емес, бірнеше адамдарды алдады ол. Қазақстан бойынша офис бүткіл қалаларда бірнеше офистан. Сіз ақша салдыңыз 5 миллион. Сізге кәсіпемен аудардыңыз ба, чек берді ма, қалай берді, кім арқылы бердіңіз? Жаңағыдай неден түсіртеді ғой, терминалдан түсіріп барып келеміз. Терминалдан түсіріп, чегіңіз бар? Жоқ. Сіз енді терминал... Ештеңе ондай сақталған. Жоқ, енді терминалдан қай терминалын салдыңыз? Сол Ақтау қаласында. Оны енді сіз ары жазасыз, ішкі істер басқармасына, сол компанияның жаңағы адамдарының аты жөнін білесіз ғой. Компанияның атын білсеңіз жеткілікті, сонда сіздің терминалдан салдыңыз, қай күні салдыңыз білесіз ғой. Онда уақыты бәрі жазылған. Сөйтіп ішкі істер органдары терминал бойынша банкке запрос жасайды. Сонда сіздің историяңыз бәрі тұр сол жерден. Соны алады да сол жаңағы іс қозғалу керек. 190-ның 3-ші бөлігімен аса ірі көлемде шығын келтір деп. Сіз сияқты тағы да болатын болса, ол қылмыстар бірнеше қайталан, бірнеше жасалу болып саналады. Өйткені бірнеше адамға қарсы жасалса, жалғыз адам емес, бірнеше болып. Солардың барлығын, арыздарын жиынтығымен қарайды да, ішкі істер органдары жұмыс жасайды. Сіз арыз жаздыңыз ба? Мен арыз жазған жоқпын. Бірақ мен кететін кезде, жаңа компанияны кететін кезде, өзімен бірге бір 10 шақтадан алып кеттім. Енді мына жақта жүре берсеңіздер, енді минималка ақша салғандарда да. Қашан алдандыңыз? Үгіттедім былайша айтқанда. Пока не поздно, лучше кетіп қалыңыздар дейді. Ақша қашан салдыңыз? Әлімжан мырза, мынандай ескерту керек сияқты, ол кісі ол ақшаға тауар сатып алды, иә? 5 миллион теңгеге тауар сатып алды, сізге берді. Иә. Бұл жағдайда қалай болады? Ол алаяқ саналады ма? Тауар, қандай тауар алдыңыз? БАДы деп айтамын. Биологиялық шаңағы, иә. Биологически активные добавки. 5 миллионға алып отырсыз, товарыңыз бар. Товар, иә, берді ғой. Енді сіз неге сол товармен келіспейсіз ба, әлде сапасы жоқ па, қандай жағдай болды? Біздер оны... Жоқ, товардың құны 10 мың теңге, бірақ оған 5 миллион теңге алып отыр. Алаяқтық сонда. Ол товарды берді бізге, ішу керек деп айтты. Жоқ, 5 миллион товар емес қой. Дәл 5 миллионға тұрмайтын табы, ондай емес. Мен даже оны ана накладной бір нәрсе сұрап, бір есептеп деген сияқты, ондай бір менде вообще болған жоқ. Былайша айтқанда жаңа айттым ғой, өзімнің наставнигім, жаңа жетектеуші, соған полностью сендім, тапсырдым, бердім, болды. Еш нәрсеге араласқан жоқпын. Но когда уже маған дошло, сол кезде барып уже жоқ, бұл жерден кету керек, значит, бұл жерде уже болмайды.
Ертең қаншама адамдар кетті, ол кезде уже үлкен кісілер. Қазір кезінде күйнет деген компания болды, пирамида. Аршам, жалпы біреуге барып түсірдіңіз бе, мысалы, заң құқық қорғау органдарына барып, арнайы жазып, осындай мен жағдай басынан өтті, ешкімге айтпадыңыз, иә? Талап етпедіңіз. Мен сол жердегі жаңағы енді жақсы сөйлесіп, бірнәрсе жоқ қой, бірақ сол жердегі адамдарға айттым, мен үш балам бар, білесіздер, мен квартира жалдап тұрамын. Мен осындай жағдайдан маған керек емес товар ештеңе, маған просто жаңағы хотя бы ақшаның жартысын болсын, маған көмектесіңіздер деген сияқты мен айттым. Адамгершілік танытып отырамын дейсіз ғой. Ол кезде айтты, жоқ, сен өзің келістің, өзің салдың, болды, бізге не дейсің деген сияқты уже олар. Уже мен білдім уже, дальше уже бесполезно. Одан кейін ладно деп қоя салдым, менде кредит бар ғой қарайған, ол кредит төлемей менде просрочка кетті, тағы да айта кетейін. Сол просрочка кеткен кезде арест дейді ғой, жаңағы арест қояды. Счеттеріміздің бәрі бұғатталады, карты қолдана алмайсың деген сияқты. Солай жүрдім, сөйтіп осы интернеттен опять же жаңағыдай заңгер деп не деп бір кісіні таптым, атын атап түсін түстемей ақ қояйын, сол кісіге ақша беріп жаңағыдай арестем шешіп беріп, маған кредитімді реттеп беріңізші деп ақша бердім. Ол кісі иә деп бір екі апта сөйлесіп нормально жүрдік, вот істеліп жатыр, процесс идет деген сияқты. Сол күйінде уже қалды, болды. Ол кісіге де ақша беріп қалдыңыз. Ол лақтырып кетті. Енді заңгер деген соң мен ондай болмайды деп ойладым. Офисіне бардыңыз ба заңгердің? Жоқ, ол кісі Алматы қаласында ма, бір бәле ғой. Қазір бір минут бізде үзілістің уақыты екен, құрметті көрермендер. Жалпы осындай жағдайларда заң тұрғысынан қалай көмектесуге болады, үзілістен кейін әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Экраннан алыстамаңыз. Хабар арнасында айналайын бағдарламасы. Біз бүгін көтеріп отырған тақырып «Абайлаңыз, алаяқ» деп аталады. Және осы алаяқтардан жәбір көрген жандар бүгін студиямызға жиналып отыр. Оның тағы бірі міне қатарымызға келіп қосылды, иә? Айгүл Шаймұрат. Айгүл ханым, телефон сатамын деп алданып қалдыңыз, иә? Басыңызда өткен оқиғаны баяндап берсеңіз. Мен биылғы январь кезінде ұялы телефонымды Оликс арқылы сатуға қойғам. Где-то бір аптадан кейін маған WhatsApp желісінен SMS келеді. Телефон маркасын сұрайды и маған айтады, видеоға түсіріп, болыны алды артын түсіріп жібересіздер ма? Деп мен видеоға түсірем, маркасын бәрін жазып жіберем. Қанша уақыт қолдадыңыз, ұстадыңыз, бәрін сұрайды, жауап бердім. Келесі күні ол қыз маған жазады. Мен осы телефонды аладым, аламын, маған ұнады. Сөйтіп маған айтады, мен сізден курьерский доставка арқылы алсам бола ма деп. Мен айтам, ол қалай? Ол айтады, мен сізге Қазпочтадан ссылкасын жіберем, ол жерден сіз өзіңіздің телефон жаңағы платасын аласыз. Мен айтам, жоқ, вы можете маған лучше переводпен либо келіп өзіңіз қолма қол алып кетіңіз деп. Ол айтады, нет, мен өзім басқа қаладамын, мен сізге тек сол курьерский доставка арқылы алдыртып ала аламын деп. И маған несін жібереді, удостоверениесін, алды артын, орыс қыз болды. Сілтеме жіберді, иә? Иә, полный несін жібереді. Мен ойымда ештеме жоқ, ана ссылкаға кіремін WhatsApp арқылы, и маған жаңағы картам номер сұрайды, сол номерді вводить еткенсіз жаңағы оплата ақшасын аласыз деп. Мен ойымда ештеме жоқ, арамой жоқ, карта номер жазам, менде Каспидің картасын ашылмайды, и мен ол қызға жазам, я не могу снять оплату. Ол маған айтады, Каспи арқылы болмайды, тек народный банк картасы керек деп. И үйде үлкен жеңгем болған, ол кісін сұрап алдым, мен осылай телефонымды сатып жатыр едім, жеңге маған народный картаңыздың номерін бересіз ба деп. Ол кісіде де ойында арам ештеме жоқ, әрине енді маған жақсы болсын деп ол кісі маған картасын береді. Мен 13 сандық номер жазып қоямын, соңғы 4 санын, и менен запрашивать етеді. Ол жерде 300 мыңнан жоғары сумма болу керек. И мен ол сумманы, иә, автоматически сумманы жазамын. Сұрақ туындамады ма сол кезде? Не үшін ішінде ақша болу керек? Ішінде не үшін? Мен сұрадым, ақша не үшін болу керек? Ақша болмаса сіз жаңағы мен телефон алатын ақшаны сіз ешқалай ала алмайсыз дейді. И мен сумманы жазамын. Қандай сумма жаздыңыз? 300 мыңды. 300 мың бір нәрсе болды. Мен сумманы жазамын, и біраздан соң жеңгем телефондағы народный банк приложениесіне кіреді и қараса баланс ноль автоматически. Минус 300 мың? Иә, маған жетіп келді. Анка не істейміз, менің нем ноль.
Алжан, сізге жазған қызға хабарласып көрдіңіз бе? Звон автоматически мен ол қызға звондадым. Телефон көтермейді. WhatsApp арқылы жазам, уже SMS бармайды. Телефоныңызды салып та жібердіңіз, е, сонда? Иә, салып та жібердім. Жоқ, телефоныңызды бердіңіз бе, бермедіңіз бе? Жоқ, телефон бермедім. Тек ақша арқылы алдам қалды. Иә, потому что мен жаңағы суман жазып қойдым ғой. Уже мен 13 санды жазғасын, автоматически ол ақшаны. Қандай қай елдің удостоверениесін салды? Куәлігін салды. Удостоверение өзінің? Қай елдің азаматы? Қазақстан. Восточная Казахстанская область деп тұрды. Светлана деген қыз. Негізі көп бізге қоғам белсенді Шынар ханым да келіп қосылды қатарымызға, иә. Шынар ханым, мен қазір қоғамда осындай алаяқтықтар өте көбейіп кетті. Бұл неге байланысты? Жалпы өзіміз алданып қалып жатырмыз ба, әлде білмеймін, салғырт қарағанның кесірінен бе? Біз өзіміз алданып отырмыз әрине. Біз өзіміз кінәліміз. Бұл алдануға өзіміз кінәліміз, иә. Жалпы алаяқ дегеніміз ол адамның сеніміне кіріп мүлкін алып алу ғой, негізі алдап алу. Мысалы, енді мына кісіні қарап отырсақ, мысалы, бұл жерде кішкене бір сауатсыздық та бар сияқты. Негізі қарасаңыз, енді мен негізге тимей ақ қояйын намысыңызға. Мысалы, өзі жалпы сізге өзі білдіріп отыр, мысалы, кәсіби күш жет болмайды деп отыр, мысалы. Біз егер Қазақстанның әрбір азаматында қазір балаға шейін, мысалы, 6 жастан бастап кәсіби шот бар, мысалы. Мысалы, әлеуметтік желіден алдайтындардың көбісі мынау Ресей елінде, көрші елдерде отырады. Оларда кәдімгідей кәсіби счет болмайды да, олар жаңағы народный счет сұрайды, немесе басқа ана кәдімгі өздерінің виза счеттарын сұрайды да. Содан кейін ақ уже ол түсінуге болады, бұл жағы алаяқтық екен да. Мысалы мына кісінің жағдайында бұл кісі телефонын өзі 300 мың теңгеге сыйлап жіберіп отыр ғой, былай қарасаңыз. Мысалы уже ана 300 мың теңге болу керек деген сияқты, мысалы счетта тұру керек дегеннен кейін уже түсінуге болады, бұл жерде уже алаяқтық бар екенін. Екіншіден, бұл бірінші. Екіншіден, каспи счет жоқ дегеннен кейін деді уже екінші, бұл екінші сізге не дейді, подсказка уже. Бұл жерде тағы да алаяқтық бар деген сөз, да. Жалпы біз қалай біз алаяқтыққа тап боламыз негізі? Біз кез келген нәрсеге үлкен пайдаға төте жолмен барғымыз келеді, да. Төте жолмен барғымыз келеді, тез барғымыз келеді, мысалы. Мысалы қарасаңыз, мысалы біреулер айтады, ой, мен саған жер әперемін, кезегінде алға жылжытамын дейді, да, ақша салып алады. Оның қолынан келмей қалады да, тағы да бұл алаяқтық болып шыға келеді, мысалы да. Бұл жерде Шынар ханым, енді өзіңіздің айналаңыздағы жақындарыңыз осындай бір алаяқтыққа тап болған кездер болды ма? Иә, болды. Мына қазіргі заманда мысалы алаяқтықтың көбісі мынау сауда саттық маңайында болып жатыр. Инстаграм арқылы, интернет арқылы, да, мысалы да. Қазір мына инстаграмнан әдемі қылып бетті ашады, мысалы да, әсіресе мына қыз келіншектер дайсынды әдемі қойып қояды, мысалы да. Өте арзан бағаға дейді да, мысалы біз бүгін сіз ақшасын төлесеңіз бір аптадан кейін сізге жеткізіп береміз дейді. Мен өзім жақын туысым, мысалы да, саған 250 мың теңгесін салып жүр. Салып жүргеннен кейін уже 2 сағаттан кейін ана бет те жоқ. Мысалы жаңағы заказ берген счет те жоқ, иә, бітті уже жоқ. Өйткені ол уже басқа елге салып жібереді. Егер ол мысалы біздің қазақстандық мысалы алдап жатқан адам болса, мысалы алаяқтар қазақстаннан болса, ол міндетті түрде ол жаңағыдай каспиге салғызады, немесе егер шын болса, бұл жаңағы таза жол болса. Ал енді басқа шетелде әрине ол жаңағыдай телефон нөмірге салдырады, алтерге салыңыз деген. Мырза, менде мынандай сұрақ туындап отыр. Алаяқтықтардың барлығы ақшамен жасалынатын дүниелер ғой, иә. Біз білетіндей қазіргі заманда әрбір ақшаның міндетті түрде ізі бар. Сол із арқылы ақша қайда кетті, кімге кетті, соны сол ізбен қайтарып алу жолдары жоқ па бізде, заң тетіктері? Жоқ, қараңызшы, мен айтып жіберейінші жерде. Айтып отырмын ғой жаңағы телефон. Заңды түрде ондай мүмкін ба, мүмкін емес пе? Ол адам табу керек қой біріншіден. Жүр, сол ақшаны ізі көріп есеп арқылы, есеп шот арқылы табуға болмайды ма? Есеп шот арқылы болады. Иә. Өйткені әрбір есеп шоттың иесі бар. Бір жерде тіркелген болса да, қалай болса да, ол бірнеше аффилированный компаниялар арқылы, басқа бір шетел арқылы болса да, ақшаның әрде бір ізі болады. Яғни қазір өзіңіз жауапқа тартуға бола ма? Мәселен, иә, тауып сол есеп шот арқылы. Әрине, оны жаңағы сөйлескен екі адамның өзара әңгімесі болса. Иә. Анықтауға болады оның бәрін. Мысалы мына кімнің жағдайында қараңыздаршы, мысалы оликспен сатты дейді, мысалы осындай жағдайлар өте көп, өте көп, иә. Мысалы оны мен жауапқа тартылып жатқанында мысалы біз көріп отырған жоқпыз ешқандай. Себебі қараңыздар, мысалы айтып тұрдым ғой, жаңағы шетелдік счеттарға сұрайды ақшаны аударып, немесе телефон нөмірге аударуды сұрайды. Сіз арыз жаздыңыз ба? Маған айтты, РУВД-ға барып заявление жазсаңыз болады деп, бірақ та ол табылмайды деп маған. Жоқ, сіз жаздыңыз ба? Жоқ, мен жазбадым. Бұл сіздің кінәңіз болып жүрді. Кім айтты? Айта беріңіз ба? Сіз біреуге сенесіз, ана ақыл сұрайсыз біреуді. Ол жазбай ақ қой, табылмайды дейді, сонымен қалады. Біз жаңағы сразу народный банктың менеджеріне звондадық қой, жаңа картамыздан данныйын айттық, осылай осындай сумма болды, автоматически осылай оликс арқылы. Ол кісі айтты, сіздер сразу мошенник алданыңыздар деп. И автоматически жаңағы жеңгем картасын блокировкаға қояды. И ол кісі, сол менеджер бізге айтады, сіз барып сол заявление жасаңыздар болады, бірақ та ол долго рассматриваться етеді деп.
біз сол қалпы жазбадық, ол қалды. Әрекет. Сіз ойлықсы бір апта бойы телефон сатамай жүрдіңіз ба? Бір апта қойдым, келесі апта уже жаздым. Бір апта ешкім хабарласпады ма оған дейін? Бір қыз сұрады, но алмады ғой деп жазбады уже. Өткені олар ойлықстегі хабарландыруларын тарихына да қарайды. Мысалы кеше ғана болатын болса, ей жоқ, қайдағы маған клиент келеді ғой деп күту мүмкін. А бір апта өтті, он апта, он күн болды, екі апта сатылмай жатыр. Сатылмай жатыр. Қазір мен бірнәрсе ұсынсам, бұл дереу келісуге дайын деп. Ал енді Шынар ханым, мен өзіңізден сұрайықшы, міне көбіміз міне келіп отырған кейіпкерлердің барлығы да, мысалы, жылы жауап қоя салды, я, мысалы, алдандым, 5 миллионға алдандым, 300 миллион кетіп қалды. Бірақ ешкерге барып шағымданған жоқ, ешкерге барып арыз түсірген жоқ, арнайы органдарға барып. Осылай, бұл халықтың өз салғырттығынан шығар меніңше. Біз негізі біз көбінесе мына кісінің жағдайында, мысалы, біз көбінесе қазақ байшылыққа салынамыз да, мысалы, біз мысалы бізде келісім шарт деген болмайды. Мысалы, мебель жаса, мебель тапсырыс берген кезде біз келісім шарт жасаспаймыз да, ешқандай мысалы құжатын тексермейміз, келісім шарт жасатпаймыз. Біз барамыз да, Инстаграмдағы әдемі суреттеріне алданып қаламыз да, ой, бірде ана кісінің сөзіне сенеміз да, тапсырысты бере саламыз, қолына ақшаны сата саламыз. Мен ойлаймын, қазір мысалы осы заманда көбісі осындай құқықтық сауаттылық болу керек адамда. Ол зерттеу керек алдын ала, сосын кейін міндетті түрде келісім шарт жасасу керек. Мысалы өйткені ертеңгі күні мысалы қандай да бір мысалы дұрыс жұмыс жасалмаса да, кішкене біз өзіміздің шартымызды қоя алатындай ше. Құжат болу керек қолда, адам қолда құжат болу керек. Мен өзім негізі мына бірнеше ремонт жасағанда да өзім мынаны кішкене орыстармен жұмыс жасаған жақсы көремін да, өйткені олар міндетті түрде алдымен мен алдыма келісім шарт әкеледі. Мен олардан келісім шарт сұраймын, өйткені сосын кейін бір жылдың ішінде мысалы дұрыс болмай жатса, жаңағыдай басқа жер дұрыс болмай жатса, мен талап ете аламын, келіп жөндеп береді, өйткені келісім шартта солай жазылған. Енді мына алаяқтық жайлы тағы да бір айтып кететін нәрсе, мына біздің көп блогерларымыз бар ғой, мысалы да қазір мына көптеген мына ойын ханаларды жаңағындай лоталарды жарнамалайды да, мысалы да өздері мынандай ақша тауып жатырмыз, мынандай алып жатырмыз деп айтады да, ал қарапайым халық солардың сөзіне ереді да, қаншама ақшасын айырылып қалып жатыр мысалы да. Вот соларға шектеу қойылса деймін да, мысалы солардың қарапайым халықтың арқасында біздің блогерларымыз сондай бір ақша тауып бір қомақты қаржы тауып отыр да, мысалы сондықтан вот соларға да кішкене бір шектеу қойылып, мысалы біз енді қашанғы біздің қарапайым қазақ халқымыз өзіміз жапа шеге беру керек та бұндай жағдайда. Мен қазір сол алаяқтықтың алдын алу керек солай, ол да бір алаяқтық үлкен. Жан мырза, енді заңгер ретінде сіз біздің көрермендерге қандай кеңес бересіз, не дейсіз, не істеуіміз керек, нені ескеруіміз керек алданып қалмау үшін, қандай шаралар қолдануымыз керек? Қазір енді алаяқтықтың түрі көп, интернет арқылы түрлі иә айла тәсілдер шығып жатыр. Көбінесе интернет арқылы алданып жатыр ғой, жаңағы инстаграмнан, әлеуметтік желіден, банк қызметкерімде звондайды, әртүрлі. Жоқ, қалай алданады білесіз, не істеу керек алданбау үшін? Енді адам құжат ешкімге жібермеу керек, құжаттарын жібермеу керек, сенбеу керек. Сенбеу керек. Енді жаңағы пәлен жерде алтын бар, барса бақырда жоқ дейді. Жылтыраққа қызыға бермеу керек қой. Жылтыраққа қызықпау керек, үш нәрсе тағы. Көзбен көру керек затты. Көзбен көру керек. Иә, келісім шарт болу керек. Осы сол кезде ол жаңағы оңай табыс дегенді қойып несін қайтара алады, келісім шарт болса. Ал енді алдана беріп жаңағы ақшасын жіберіп қойып, бір жаңа тауарлар болады ғой, инстаграмға салып қояды, мына тауарды сатамын дейді, киім ақшасын аударып жібереді, не киім жоқ, не тауар жоқ. Ондай жасамау керек та. Рахмет, Әлімжан мырза. Негізі былай психологиялық портрет беретін болса, көп жағдайларда алаяқтыққа тап болатын адамдар оңай олжаға тап болғысы, кенелгісі келетін адамдар. Мысалға ресми компания бар, 15 жылдық тарихы бар, оның қызметтері 20-30% қымбатырақ болады, бірақ біз арзанырақ дейміз да, бір ұста тауып аламыз, бір адам тауып аламыз, бір ойлық тауып аламыз. Мысалы бізде телефондар қабылдайтын арнайы дүкендер бар, олар бағасын аз береді дейміз да, мынау көп беріп жатқан адамға береміз, яғни оңай олжаға кенелу. Екіншісі, бұл адамның қажеттіліктерін, ешқашан өзіңіздің ішкі уайымдарыңызды, қорқуларыңызды бөтен адаммен бөліспеңіздер. Мен қалаға келдім, жұмыс іздеп жатырмын, бала шағам бар еді, тез аяққа тұрып кетуім керек. Бұл алаяқтарға сіз оңай байқаған кезде наживкасыз. Демек бұл кісімен манипуляция жасауға болады, балдар үшін, отбасы үшін бәрін істеуге дайын болады деген нәрсе болады. Және тағы да қандай адамдар тап болады деген кезде мына нәрсеге де назар аудару керек. Көп жағдайларда алаяқтыққа бұл мәселеде өзі сауаты болмаған адамдар. Сол үшін осындай бағдарламаларды көру арқылы, алаяқтың түр түрлерін білу арқылы өзімізді осындай эпизодтардан еш болмағанда
қорғауымыз керек. Біздің бүгін хабарымызға хабарласқан көрермендердің саны өте көп болды. Сондықтан бұл тақырып аса өзекті деп білеміз бүгінгі кезде. Сондықтан алдағы бағдарламаларда тағы бір осы тақырып жайында бір санын арнамақпыз, қымбатты көрермен, ал қымбатты қонақтар бүгін келіп өз оқиғаларыңыздан бөліскендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Заңгер мырза, кеңес үшін көп-көп рахмет дейміз. Біздің көрермендеріңіз міндетті түрде сіздің кеңесіңізді ескереді деген ойдамыз. Қымбатты көрермен, осымен бүгінгі бағдарламамызды тәмамдаймыз. Әлемнің жарығын сезінейік.